девушек в истории Найза Fighting Championship. Прошедший поединок проходил на NFC 27. Кстати, тот поединок между Кариной Петицкой и Асем Жакеновой был признан боем вечера. И сейчас, конечно же, большая ответственность на Соре Рахмоновой и на Бегаим Ахбалаевой не подвести вот такой высокий статус женских поединков в NFC. Итак, все внимание на экран. Начинается у нас первый раунд. Дебют Соры Рахмоновой в профессиональном ММА. Для Ахбалаевой это уже пятый поединок в профи. Рекорд ее 1-3. Одна победа и 3 поражения. Четко попадает сейчас левым кроссом Сора Рахмонова. Хайкик пытался сейчас пробить Ахбалаева. Да, конечно же, видна разница в уровне подготовки между Сорой и ее соперницей. Напомню, что она двукратная чемпионка Казахстана по ММА, неоднократная призерка, чемпионка Азии по рукопашному бою. А вот Бегалым Ахбалаева в своем предматчевом интервью говорила о том, что она в любителях особо сильно не задерживала, сразу же начала свой спортивный путь с профессионалов. И, возможно, и это послужило таким вот рекордом. Да, посмотрите сейчас. Шавкат переживает просто. Здесь рядом с нами он сидел, по крайней мере, до начала этого поединка. И как только лишь начали выходить в октагон девушки, сразу же встал. Хорошо попадает слева снова Сора Рахмонова. Да, безусловно, многие ждали дебюта Соры в ММА, именно в профессионалах. Мы знаем, что она выступала по любителям. Также выступала на чемпионатах мира по ММА. Темп боя значительно снизился у нас. Занимает контроль, конечно, безусловно, поддавливает Сора. И снова пытался сейчас нанести несколько акцентированных ударов. Заканчивает комбинацию хай-киком. Удар в корпус очень здорово и попадает Сора. Еще один удар точно в голову наносит Рахмонова. Пытается закончить бой досрочно, по всей видимости. 2 минуты прошло с начала первого раунда. Лоу-кик в исполнении Ахбалаевой. Да, конечно же, мы видим с вами разницу в росте между двумя девушками. Отлично пользуется, конечно же, своим размахом рук. Сора держит на дистанции свою соперницу. Снова попытка проведения удара по корпусу в исполнении спортсменки из Казахстана. Да, пока что никак не атакует Ахбалаева. И как раз таки в ее пропускает хай-кик. Пытался сейчас провести тейкдаун, прихватывает ногу, но попадает в гильотину. Затем, конечно же, удачный ракурс нам с вами показывают, насколько серьезный захват сейчас Рахмонова. Удерживает свою соперницу, пока что непонятно. Выходит из этой ситуации, из клинча Сора. 90 секунд до окончания первого раунда. Снова мидл-кики. Сразу же после нанесения этого удара пыталась контратаковать правым оверхендом Бегаим Ахбалаева. Напомню, что она является чемпионкой мира по панкратиону и мастером спорта международного класса по этому виду спорта. По панкратиону. Снова, теперь уже сама Сора пыталась пробить оверхенд. Да, безусловно, пользуется она своей левосторонней стойкой. Видит все удары. Минута до окончания первого раунда. Снова мидл-кик и здорово встречает сейчас передней рукой. И пыталась закончить комбинацию хай-киком. Снова мидл-кик. Наращивает темп Сора и пытается сейчас в клинче несколько ударов коленом. Точно в корпус нанесла Рахмонова своей сопернице. Отвечает локтем. Бегаим Ахбалаева прижимает сетки октагона свою соперницу Сора. Снова в корпус и в голову наносит удар. Точно. Еще один удар. Пропускает очень много Бегаим.
20 секунд до окончания первого раунда. Да, просто град ударов сейчас обрушивает Сора на свою соперницу. Локтем пыталась сейчас снова ответить Акбалаева. И первый раунд с нами на этом заканчивается. Да, богат был, конечно же, он на технические действия со стороны Соры Рахмоновой. Просто в режиме выживания была сейчас Бигам Акбалаева. Давайте посмотрим самые лучшие моменты прошедшего раунда. Алғашқы раундтың үздік сәттері назарларыңызда. Толықтай жекпе-жек тізгіні Сора Рахмонованың қолында болды деуге болатын да шығар. Өзінің бой ұзындығын, аяқ қол ұзындығын өте керемет қолданып отыр. Қарағандылық спортшы. Бірақ соққы сәл мығым болғанда бәлкім техникалық нокаутты да көріп қалар ма едік бірінші раундта. Кейбір сәттерде кәдімгідей уақытынан бұрын жеңіске жақын қалды Рахмонова, бірақ дәл қазір біз екінші раундтың куәгері боламыз. Рахмонова бұндай қарқынмен тез шаршап қалмаса болды. Бұған дейін мысалы өзбекстандық Машрапов осындай бір жағдайға тап болған еді, қарқынды бастап жекпе-жекте екінші раундтың ортасына қарай шаршап қалды. Екінші раунд. Және Рахмонованың солақай спортшы екенін бірден байқаған боларсыздар. Дәл осы Рахмонованың солақай тұрысы да біраз қиыншылықтар тудырып отыр қарсыласын. Акбалаева әзірше Акбалаеваны кешіңіздер, әзірше сондай бір нақты мақсатын түсініп жүрген жоқпыз октагондағы. Шыны керек, қандай тактика, қандай жоспармен шыққаны түсініксіз. Соққы жасау қиын, арақашықты үзу қиын, бәлкім күрес көру керек шығар. Бірақ өз еркімен бірде-бір клинч жасаған жоқ. Шавкат Рахмонов назарларыңызда әрине өзінің қарындасына барынша қолдау көрсетіп отыр. Әрине бұндай арақашықтық қазір Рахмонова ыңғайлы. Соққысын тигізсе, міне бірден арақашық түсіп кетті. Ал Акбалаева жақындап отыру керек. Әрдайым арақашық түсіп отыру керек. Міне көріңіздер ме? Соққылардың барлығы ауаға кетті. Өте жақсы. Міне алғашқы клинч қырғыз спортшының орындауында тейкдаун жасай алады ма? Аяқтан шалып құлатты. Міне енді қызық бола бастады жекпе-жек. Рахмонова аяқпен қазір қылқындыру әдісіне көшті, үшбұрыш әдісіне. Керемет жабылды. Міне осымен қылқындыру әдісімен күтпеген жерден Рахмонованың дәл осындай мәнерде өнер көрсеткенін әуесқой деңгейде көрген жоқпыз. Осылайша бірден партерге түсіп еді, еш қиындықсыз аяқпен үшбұрыш әдісін жасай алды. Осылайша Сора Рахмонова кәсіпқой деңгейдегі жолын жеңістен бастап отыр. Құттықтаймыз. Сонымен, құрметті ханымдар мен мырзалар, рефери Монглыков жекпе-жекті екінші раундтың 1 минуты мен 35 секундында тоқтатты. Жеңісті қылқындыру әдісімен жеңіске жеткен қарсы алыңыздар Сора Рахмонова!